Күні кеше Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасы мен Тараз қалалық білім бөлімі бірлесіп, қаладағы март сауда орталығында жылтау кезеңдегі өрт қауіпсіздігі және балалардың отпен ойнауы тақырыбында флешмоб ұйымдастырды. Жыл басынан бері Жамбыл облысында 59 өрт оқиғасы орын алған. Олардың салдарынан 3 адам қаза тапқан. Қуаныштысы сол, олардың арасында балалар жоқ. Дәл осы өрттің алдын алу мақсатында бүгін март ойын сауық орталығында флешмоб ұйымдастырылды. Іс-шараға Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мен қалалық білім бөлімінің өкілдері қатысты. Төтеншеліктер өрт қауіпсіздігін сақтау тақырыбында жадынамалар таратты. Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің тарапынан ұйымдастырумен Тараз қаласында орналасқан март ойын сауық орталығында флешмоб ұйымдастырылды. Флешмобтың ұйымдастырылу мақсаты өрт қауіпті кезеңінің басталуына байланысты тұрғындарға өрт қауіпсіздік ережелерін түсіндіру мақсатында ұйымдастырып отырмыз. Жыл басынан мұндай флешмобтар екінші рет ұйымдастырылды. Сондай-ақ Тараз қаласының мектептен тыс жұмыстар орталығынан оқушылары, жас құтқарушы клубының курсанттарының күшімен халықтың назарына сахналық қойылымдар ұйымдастырылды. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, сауда орталығына келушілерді алғашқы өрт сөндіру құралын қалай дұрыс пайдалану қажеттігі жөнінде ережелермен таныстырды. Март ойын сауық орталығында халыққа төтенше жағдайлар кезінде қандай аппараттармен, қандай құралдармен қызмет көрсету туралы түсіндіру жұмыстарын бойынша ұйымдастырылған іс-шара халыққа түсіндіріп, қандай аппаратпен жұмыс істейтінімізді, авариялық жағдайда, өрт болған жағдайда су астында іздестіру құтқару жұмыстары бойынша халыққа түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Айта кеткен жөн, аталған іс-шара әлеуметтік желілерде онлайн форматтарда халықтың назарына ұсынылды. Тахмина Тәліпжан, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Бескенов, 77 News.